Ассаламу алейкум, қадірменді телекөрермендер. Бүгінгі бағдарламамызда газоблок кірпішін қалай қалаймыз. Міне, ол жөнінде айтамыз. Ал оны бізге түсіндіретін Еназар деген шебер. Ал олай болса, бұл материалды қалай қалай деген өзінен сұрап білейік. Ал енді Ереке, мына ақ кірпішіміз, газоблогымызды, қалай қалау керек? Неге көпшілік адам қазіргі таңда үй құрылысында осы ақ кірпішті істетіп жүр? 120 шаршы метрге, қанша теңгенің көлемінде? Мысалы, оның жағатын желімі бар, кірпішіміз бар. Қабырғасын ғана көтергенге, егер өз қолыңызбен қалайтын болсаңыз, қанша теңге кетеді? Шамамен кірпішке және желімге 780-800 мың ақша кетеді. Ал енді бұл кірпішті қалаған кезде жаңағы бұрыштарына цементпен жаңағы діңгектерді құяды ғой. Міндетті түрде құйылады ол. Бұл бұрыштағы діңгектерді алдын ала құйып алып, артынан кірпішті қаласа да болады. Болмаса кірпішін қалап алып, екі кірпіштің ұшын бүйтіп біріктіріп. Дәл мына бұрыштағы сияқты. Иә, бұрыштағы сияқты. Артынан құюға да болады. Қайсы жеңіл негізі? Халыққа жеңіл керек. Сол артынан кейінірек құйған жеңіл болады. Себебі екі бұрышын жаңағы арнайы өзінің қалыптарымен қаптаудың қажеті болмайды. Қаптау қажеті болмайды. Екі бұрышын ғана қаптаймыз. Қалған екеуін кірпіш жауып өзі тұрады. Енді жылы кірпішімізді қалай екеміз көрсетсек. Қадірменді телекөрермендер, енді осы автоклавты газоблогымызды қалай қалау керек екен оны көрсетеміз. Ең алдымен бізге қажетті құрал саймандарды бір таныстырып алсақ. Ереке, таныстырсаңыз, не қажет бізге? Бізге бұл автоклавты газоблогты қалау үшін ең алдымен мынандай тарақты шпакель керек, және ондық кішкентай көмекші шпакель керек болады. Одан кейін мынандай 90-дық бұрыш кірпішті кескен кезде сызып түзулеп кету үшін мынандай арнайы өзінің арасы бар, тістері ірі, алмас тісті кескенге ыңғайлы болады. Сосын мынандай деңгей, кірпіштің деңгейін жан жақты реттеу үшін. Жақсы. Және де карандаш, резинке балға. Міндетті түрде резинке балға болу керек. Міндетті түрде резинке балға болу керек. Темір балғамен ұрып кірпішіңіз жарып алмау үшін резинке балға керек екен. Ал енді бізге одан кейін тағы да бұны жағатын кәдімгі өзінің желімі болады ғой. Қандай желім жағамыз? Немен ұстатқан дұрыс? Бұған кафель желім дейтін желім жабыстыруға болады. Ол сапасы енді әркілінің сапасы әрқалай болады. Бағасына байланысты. Иә, бағасына байланысты. Бірақ оған қайсысын жақсырағын алған бір жөн ғой. Жақсы. Өзіңнің баспанаң болғаннан кейін өзіңнің қауіпсіздігің өзің үшін. Керек, сондықтан да сапалы болған жақсы. Жақсы. Ал енді қалай қалау керек екен? Бастап бисмилла деп көрсетейік. Ал бисмилла. Клейімізді жағамыз алдымен. Қалыңдығы қанша болу керек клейдің жағылғанда? Қалыңдығы мына тарақтың тістерінің қалыңдығымен бірдей болса жеткілікті. Мынау сонда тістері тарау үшін қажет, иә? Тарау үшін қажет. Оны тарамаса болмай ма? Тарамаса біркелкі болмай қалады. Толықтай жағу керек, иә? Толықтай жағу керек. Бұл сіздің кірпішіңіздің мықты отыруына үлкен септігін тигізеді. Мынау тарақ керемет екен, иә? Мынаны қойғаннан кейін басып тұрып, бүйтіп тараған кезде барлығы біркелкі түседі. Біркелкі түседі, иә. Ол біркелкі түсті деген сөз, мына үстіне қоятын кірпішіміз толық отырады. Толық отырады. Бісміллә, қояйық енді. Мына жанына жақпаймыз ба? Бұл жанына жақпаймыз, себебі мына жерде міне өзінің кілті тұр. Бұл кілт өзіне толықтай отырмаса, кірпіш оңға солға жылжып кетуі мүмкін. Бір кірпіштің мынау сыртына шығып тұрады, екінші ішіне бір-біріне киіледі. Бір-біріне киіліп тұрады. Ал бісмилла. Ну қанша салмағы ауыр сияқты ғой? Салмағы бір 25-30 кило болады ау. Енді бұл жерде біздің
жаңағы деңгейіміз бен резинке балғамызға жет болады. Деңгейін қойып отырып, ұрып отыру керек. Ие. Осын жандағы клейді аламыз да қоспаларына жағып, қоспаларына жағып, бекітіп шығамыз. Мына жіпті тартады екен. Осы жіпті бойлап, осы кірпішті орнатып шығады міне. Сәл-сәл шығып кеткен екен, енді ішіне кіргіземіз. Қыры осы жіппен дәл келмесе, бұл басқа жағына ауып кетеді, иә? Иә, басқа жағына ауып кетеді. Міндетті түрде жіп тарту керек. Міндетті түрде жіп тартқан жөн болады. Жақсы, міне келді. Енді бір үйде қанша уақытта қалауға мүмкіндік бар бұл кірпішпен? Егер екі адам жұмыс істесе, болмаса төрт адам жұмыс істесе. Төрт адам жұмыс істеген жағдайда бір апта көлемінде қабырғасын тұрғызуға болады. Сыртын, ішін, бөлмелерін барлығын, иә? Барлығын, иә. Қанша адам? Төрт адам. Төрт адам, иә. Ерекенде мынау үйдің ең соңғы қатарлары ғой, мынау қаланып жатқан. Иә. Қабырғасы былайша айтқанда бітуге жақын қалды. Ал енді қанша кірпіш кетті осы үйге? Онда 12 үйдің қабырғасына толықтай 1200 кірпіш кетеді. 1200 кірпіш, иә? 1200 кірпіш. 1200 кірпішке енді қанша желім қажет? Қанша мүшек? 1200 кірпішке шамамен 70 мүшектей, 70 қаптай желім қажет болады. Жақсы. Енді бұл желім тез қата қоймайтын сияқты, иә? Иә, бұл тез қатпайды. Бірақ жабысқанда да мықты жабысатын желім. Мына кірпіштің төрт бұрышыда жаңағы пышақпен кескендей теп-тегіс қой. Сондықтан да бір-біріне жақсы отырады екен, иә? Бір-біріне жақсы отырады. Бұл деңгейін анықтауға да оңай деген сөз ғой, иә? Иә, әрине деңгейін анықтауға да оңай болады. Әрі тегіс қалануына да жақсы. Ал енді бұл кірпішті дұрыс қалау үшін ең астындағы фундаментті дейді ғой. Бұның астындағы іргетасын жақсылап қалап, жаңағы жарылмайтындай, жаңағы арма темірлермен мықтап байланыстырып, іргетасын құйғаннан кейін бұл кірпішке уайымдамаса да болады екен. Өте жылы болады, иә? Өте жылы. Қыста өте жылы. Бұның сыртын, ішін жаңағы пенопласт деп жатамыз ғой. Пеноплекс деп жатады. Онымен қаптаудың еш қажеттілігі жоқ. Солай ма? Ол енді әркімге арқалай, қаптағысы келген адам қаптайды. Қаражат жетсе қаптайды. Негізі қыста сыртын ештеңгімен қаптамаған жағдайда да үйдің ішінде 25 градус температура сақталады. Сақталады 25 градус. Жақсы. Мына газоблок туралы ақпарат бере кететін болсақ, бұның құрамында цементіміз бар, әк бар, ағарып тұрған сол ақ әкіміз, одан кейін алюминий пудрасы бар, одан кейін су бар, одан кейін құм бар. Міне осы 5 түрлі заттан жасалған осы газоблогымыз. Өте жылы деуге болады. Қазіргі таңда құрылыста кеңінен пайдаланылып жүр. Тағы бір ерекшелігі, мына екі кірпіш байланысатын міне тістері бар. Бір-біріне кіреген екен, жан-жағына қисайып кетпейді деген сөз. Бісміллә. Бұның соңғы кірпіші қалған сияқты, иә? Бұл кесуге де қолайлы, ыңғайлы, иә? Кесуге де ыңғайлы, иә. Газоблок жайлы берер ақпаратымыз бүгінге осы. Келесі бағдарламамызда жер телімін қалай өлшейді, оған қандай құжаттар қажет екендігі жайлы ақпарат береміз. Бізбен бірге болыңыздар.